Күн өткен сайын Қазақстан Республикасы президентінің кезектен тыс сайлауы өтетін 20 қарашада жақындай түсуде. Осыған байланысты күздің басты саяси науқанына дайындықта құза түскен. На территории города Екібастұз қаласы аумағында 65 сайлау учаскесі құрылған. Сайлау учаскелеріне дені сау сайлаушылар келеді. Бірақ ерекше санаттағы сайлаушылар да бар. Оларды біз мүгедектігі бар сайлаушылар деп атаймыз. Олар да сайлау учаскелеріне келіп дауыс береді. 2015 жылы Қазақстан Республикасының орталық сайлау комиссиясы мүмкіндік шектеулі жандарда сайлау учаскелерінен келіп дауыс берулері керек деп шешім шығарды. Содан бері олар өздерінің азаматтық парыздарын сайлау учаскелерінде орындап келеді. Және ондай жандарды сайлау учаскелеріне жеткізу үшін инва такси қызметі жүзеге асырылады. Ол үшін арнайы диспетчер мамандары сайлау учаскелеріне келіп дауыс беретін ерекше адамдардың санын анықтау үстінде. Сайлауға қатысты әлі барлығы хабарласқан жоқ. Мүгедектер арбасымен жүретін 7 адамнан және 5 зағип жаннан өтініш алды әзірге. Қалғандары әлі дауыс беру уақытын таңдаған жоқ. Сонымен бірге ауа райының қандай болатынын білмей отырмыз деуде. Оның үстіне олармен бірге баратын адамдардың, яғни жеке көмекшілердің де қолы бос уақытын білулері керек. Мен жұмыс күндері сағат 9-дан 17-ге дейін жұмыс істеймін. Өтініштерді жұмыс күндері қабылдаймын. Бұл қызметке мүгедектер арбасын пайдаланатын 86 адам және 19 зағип жан жүгіне алады. Дауыс беру сағат 7 мен 20 аралығында өтетін болғасын, барлық жандар өздерінің азаматтық парыздарын орындайды деп ойлаймын. Жалпы сайлау учаскелерінде мүмкіндік шектеулі жандар дауыс бере алады. Ал енді инватакси қызметін тек бірінші топтық мүгедектігі бар адамдар ғана пайдалана алады. Сонымен бірге сайлау учаскелерінің өзінде де осындай дауыс берушілер үшін ерекше жағдайлар жасалынады. Яғни арнайы дауыс беру орындары орналастырылатын болады. Уважаемые екібастұзцы! Құрметті екібастұзтар, құрметті мүгедектігі бар сайлаушылар! Қалалық аумақтық сайлау комиссиясы сіздерді сайлау учаскелерінен келіп дауыс беруге шақырады. Ол үшін инватакси қызметіне жүгіне аласыздар. Олар сіздерді сайлау учаскелеріне жеткізеді. Сонда өздеріңіз таңдаған Қазақстан Республикасы президенттігіне үміткерге дауыс бересіздер. Мүгедектер арбасымен келетін сайлаушылар үшін кең дауыс беру кабиналары қойылатын болады. Зағип жандар үшін арнайы орындар дайындалған. Президенттікке үміткерлер туралы ақпарат жүктелген арнайы мониторлар қойылады. Жарығы жақсы. Сіздер үлкейткіш әйнектерді және Брайл қарпын пайдалана аласыздар. Келіп өз таңдауларыңызды жасаңыздар. Ал енді инватакси қызметіне мүгедектігі бар сайлаушылар 8705-341-5124, 8701-382-02-17 телефон номерлары арқылы тапсырыс бере алады.